біз көз макияжын жасаймыз. Бұл күнделікті макияжын бір түрі. Ол үшін осындай орташа кесточка керек. Біріншіден қоңыр түсті тенді алып, жоғарғы қабағын түгел ашып, қоңыр түспен бояймыз. Жеңіл макияж болғандықтан тен түстері ашық болады. Қабақтың астыңғы жағына қаны қоңыр түсті бояймыз. Көздің астыңғы жағына осы екі түсті бояймыз. Келесі кезекте біз кірпікке туш шығамыз. Ол кірпігімізді ұзартады, және көзіміздің сәнін келтіреді. Жасаған макияжымызды толық аяқтау үшін ернімізді бояуымыз керек. Ол үшін ерінді азғана өзінің контурынан шығарып, қарындашпен бояймыз. Сосын ерін бояуы жағылады. Жеңіл макияж болғандықтан, ернінің түсі ашық болады. Одан кейін ернінің шеттерін консилермен тазалаймыз. Кепкесін жылтыр блеск шағамыз.